Шеттен келген қазақтардың қордаланған мәселелері алдағы уақытта шешілмек. Көші-қон комитетінде оралман мәртебесін беру жөніндегі мәселе бір байламға келді. Қазір ол жоба парламент мәжілісінің қарауында. Егер заң күшіне енсе, құжаттарын реттей алмай сенделіп жүрген бауырлар 5 күннің ішінде оралман куәлігін алады. Ал 3 айда Қазақстан азаматтығына ие болады. Сәкен Сейітханұлы жалғастырады. Қарағанды облысы Нұра ауданы Көбетей ауылында 20 түтін шеттен келген қазақтар. Алды 2004-те соңы жыл бұрын атажұртқа ат басын тіреген. 1991 жылы ұлы көш басталды. Сол уақыттан бері қандас бауырлардың бір сыдырғы мәселелері шешімін таппай келеді. Бәрінің айтар уәжі бір, яғни жеке басын куәландыратын құжаттарында аты бар, тегі жоқ. Азаматтығымда фамилиям жоқ еді. Сон туу туралы куәлік алып келдім Қытайдан. Алып келіп, енді соны фамилиямды қостырып алғым келеді. Бұл жерде фамилия болмаса анча көп жұмыстар бітпейді екен. Бізде заң бойынша ата тегі жазылмаған құжат кәдеге жарамайды. Жұмысқа орналасу, зейнетақы қорына ақша аудару, пойызға билет алу айта берсек көп ақ. Ал қандастарымыз тұрған елде куәлікке ата тегі, яғни фамилия жазылмайды. Осы жағдаяттардан соң құжат алу мәселесі қиынға соғады. Сырт істерге де осы мәселені қойып отырмыз, ішкі істерге де осы бір жағын бір қалыпқа келтіру. Өйткені оның өзінің айтуы бойынша әкесінің аты бар ғой, оның тегі бар, оның әкесінің аты бар. Осыған көзқарасы басқа қараса екен деп отырмыз. Бұл ұсыныстар бар. Мамандардың айтуынша алдағы уақытта осы және өзге мәселелер оң шешімін табады. Куәлік пен азаматтық алу айтарлықтай жеңілденеді. Ешқандай қиындық жоқ, өйткені оның мәртебесін қай күні ала, өзінің өтініш береді, сол күні бастап 5 күн есептелген 5 күн мерзімнің ішінде алады бұлар. Бұл жерде талап тек қана өмір баяны, паспорттардың, жеке төлқұжаттардың көшірмелері. Басқа құжат талап етілмейді. Бұрынырақта оралман куәлігін ішкі істер министрлігі берсе, қазір бұл құзыр еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінде. Мамандардың айтуынша, егер заң күшіне енсе, шеттен келген қандастар оралман куәлігімен медицина қызметіне жеңілдік алады. Салық төлемейді, шекарада қиындыққа ұрынбайды. Сондай ақ оларға квота берілмесе де баспаналы болады, жұмыспен қамтылады. Сәкен Сейітханұлы, Мақсат Тәстенбеков, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы.